Ақмола облысында биыл 9 мектеп жабылды. Себебі Шалғайдағы елді мекендердегі халық саны аз, оқушылар жоқтың қасы. Жыл сайын өңірде орта есеппен 6 білім ошағының есігіне қара құлып салынады. Салдарынан мыңдаған оқушы көрші ауылдарға қатынап оқып, жүздеген бала интернетте білім алады. Мәселенің мән-жайын әріптесім Ұмсындық Наурызбаева баяндайды. Зеренді ауданына қарасты Бұлақ ауылындағы бұл мектеп биыл жабылды. Қазір оқу ордасы қаңғырап бос тұр. Есігіне қара құлып ілінген. Сондықтан мұнда тұратын оқушылар келер жылы көрші ауылдарға қатынап оқуға мәжбүр. Жалпы облыста 10 жылда 100-ден астам білім ошағының есігіне қара құлып ілінсе, соңғы 3 жылда 15 оқу ордасы жабылған. Бүгінгі күні 38 елді мекенде бастауыш мектеп қана жұмыс істеп тұр. Салдарынан биыл 4,5 мыңға жуық бала көрші ауылдарға қатынап оқыса, 200-ден астамы интернатта білім алды. Симферополға таңертең 7-де қатынап оқимыз. 4 жыл болды, 9 сынып оқып отырмын. Таңертең алып кетеді, кешке түсте алып келеміз. 15 бала болып барамыз, 15 бала болып келеміз, 5 километр жерге барамыз. Мектепсіз қалған ауылдарда орта есеппен 40-50 шаңырақ түтін түтетіп отыр. Дегенмен мектеп жасындағы бала саны аз, сондықтан оқу ордасын жабудан басқа амал жоқ. Осы мектеп осы жылы жабылды, балалар жетпей тұр. Тымас, енді былай мұғалімдер балалардан көп. Класта 1-2 адам отырады. Бүгінгі күні облыста 522 білім ошағы бар. Оның 67% ықшамдалған. Яғни оқушы саны аз. Бастауыш мектепте кемінде 5, негізгі оқу ордасында 41 бала болуы шарт. Дегенмен қазір 122 білім ошағы бұл талапқа сай келмейді. Биыл жауып тастаған күннің өзінде келесі жылы ол жерде динамика бар ма, өсу динамикасы болатын болса, біз ол мектептердің жаңағы жұмыс істеуін қалдырамыз. Оқушы қалмаған жағдайда, жаңағы динамикасына қарап, алдағы уақытта да оқушылардың өсуі болмаған жағдайда, онда ол мектептер енді жабылады. Ықшамдалған шағын мектептердің де болашағы бұлыңғыр. Алдағы жылдары олар да жабылуы мүмкін. Себебі Шалғайдағы ауылдарда халық саны азаймаса көбейер емес. Ұмсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат.